Ей, бала, түсінен бұл шай ішетін стол. Бұларды сөйлетіп өзім бәлеге қалдым ғой тегі. Жаңа қызым мына столдың үстіне шығып алып еді, оны түсірдім да қойдына үйлерді тез жинап тастайын деп. Столдың үстіне көрпешелердің бәрін осылай қойып қойдым да пердені түріп шықтым. Қызым қайтадан мынаның үстіне мініп барады, қой бұны түсірдім да тез осындай ручной пылесоспен паластардың бетін барлығын осылай пылесостап шықтым. Өткенде біреу жазып маған, үйіңде пылесос жоқ па, пылесос алсайшы деп. Барлығы жай болады, әлі пылесос алған жоқпыз, енді аламыз. Мен болмасам үйің мусорға толып кетеді екен ғой сенің. Я жаным, сен мені құтқарып тұрсың ғой, пылесос алғанша сен мен тазалаймыз енді үйді дедім да. Бізді сәл сүртіп қойсаңдар қайтеді, содан кейін алшаны сүлгіні. Біз сүлгілетін нәрсе емеспіз ғой. Бізді айтпай-ақ қояйық, Айна. Біздің сүртілмегенімізге 1 ай болды ғой. Ойбай, бұларды тазаламасам мені шеп қояйын деп жатыр ғой. Бірінші Айнаны осылай тап-таза қылып сүртіп алдым. Мына жерге қыздар білмеймін банан жаққан ба, кетпей қойды ғой тегі. Сонымен тез жуып, косметикаларымды, сырғаларымның барлығын жайғастырып, әдемілеп қойып қойдым. Қазір газ енді сен сәл күте тұр дедім да, полдарды тез осылай жан-жағынан сүртіп шықтым да. Енді кезек газге келді. Бұны да сөйлете бермей тазалап сүртіп қояйыншы деп айналарын барлығын сүртіп, жайғастырып қойып қойсам, мына жақта қызым қазанға отырып алған ғой. Мына бала тегі тыныш таппайды екен, я жаңа столдың үстінде жүреді, енді менің ішіме отырып апты ғой тегі.